Дін мұғалімдерімен парысшылдар, екі жүзділер, сендер қасіретке қаласыңдар. Халық үшін Құдайдың патшалығын халықтан жауып құлыптап қоясыңдар. Өздеріңде кірмейсіңдер, кіргісі келгендерге де жол бермейсіңдер. Дін мұғалімдерімен парысшылдар, екі жүзділер, сендер қасіретке қаласыңдар. Жесір әйелдердің үй жайын ішіп жеп тауысып, әдейі көзге түсу үшін ұзақ мінәжат етіп жүрсіңдер. Сол үшін де бәрінен бетер қатаң жазаланатын боласыңдар ау. Дін мұғалімдері мен парысшылдар, екі жүзділер, сендер қасіретке қаласыңдар. Бірақ адамды болса да дінге кіргізу үшін жиһан кезіп су кешесіңдер. Ал кіргізген соң оны өздеріңнен екі есе бетер теріс жолға салып, тозаққа түсетін қыласыңдар. Көр соқыр жетекшілер, сендер қасіретке қаласыңдар. Себебі былай деп үйретесіңдер. Біреу киелі үйдің атымен ант етсе, сол мұнысын орындауға міндетті емес. Ал егер киелі үйдегі алтынмен ант етсе, онда ол сол антын орындауға міндетті. Ей, соқыр надандар-ай, не артық, алтын ба немесе алтынды қасиетті ететін киелі үй ме? Сендер тағы, кім құрбандық үстелімен ант етсе, сол мұнысын орындауға міндетті емес. Ал егер ол соның үстіндегі құрбандықпен ант етсе, онда ол сол антын орындауға міндетті дейсіңдер. Ей соқырлар-ай, қайсысы артық? Құрбандық па? Әлде соны қасиетті қылатын құрбандық үстелі ме? Ендеше, құрбандық үстелімен ант еткен сол үстелмен, және оның үстіндегілердің бәрімен де ант береді ғой. Сол сияқты, киелі үйдің атымен ант еткен, киелі үймен және онда тұратын жаратқан иенің атымен де ант береді. Сондай-ақ көптің атымен ант еткен Құдайдың тағымен және тағы үстінде отырған оның өзінің атымен де ант береді. Дін мұғалімдері мен парысшылдар, екі жүзділер, сендер қасіретке қаласыңдар. Тіпті бақшадан жиналған жалбыз, ас көк, зире сияқты майда шүйде дәмдеуіш шөптердің құнының да оннан бір бөлігін садақаға бересіңдер. Бірақ та Тәурат заңының әділдік, мейірімділік және адалдық туралы маңызды қағидаларына көңіл бөлмей келесіңдер. Біріншісін істеп, екіншісін де қалдырмағандарың дұрыс болар еді. Масаны сүзіп тастап, түйені жұтып қоятын соқыр жетекшілер ай. Дін мұғалімдері мен парысшылдар, екі жүзділер, сендер қасіретке қаласыңдар. Ыдыс аяққа сыртқы тазарту рәсімін орындай бересіңдер. Бірақ олардың іші алдамшылықпен әрі ашкөздікпен тартып алған тағамдарыңа толы. Соқыр парысшылдар, сыртының да таза болуы үшін алдымен ыдыс аяқтың ішін тазартыңдар. Дін мұғалімдері мен парысшылдар, екі жүзділер, сендер қасіретке қаласыңдар. Әктелген молаларға ұқсайсыңдар. Олар сыртынан әдемі боп көрінеді, бірақ іштері өліктердің сүйектері мен түрлі шірікке толы. Солар сияқты сендер де сырттарыңнан әділ болып көрінгенмен, іштерің екі жүзділік пен күнәға лық толы. Дін мұғалімдері мен парысшылдар, екі жүзділер, сендер қасіретке қаласыңдар. Пайғамбарларға әдемілеп мазар салып, әділдердің ескерткіштерін әшекейлеп безендіресіңдер. Және біздер ата-бабаларымыздың заманында өмір сүрген болсақ,
олар сияқты пайғамбарлардың қанын төкпеген болар едік дейсіңдер. Сол арқылы сендер пайғамбарларды өлтіргендердің үрім бұтағы екендеріңді мойындап, өздеріңе қарсы куәлік келтіресіңдер. Осылайша ата бабаларыңның жауыздық істерінің мөлшерін толықтыра түсесіңдер. Ей жыландар, улы жыланның ұрпағы, сендер сотталып тозаққа түсуден қалай құтылмақсыңдар? Сол үшін де тыңдап алыңдар. Мен сендерге Құдайдың хабарын жеткізушілерді, дана адамдарды және киелі жазбаларды үйретуші ғұламаларды жіберем. Бірақ сендер солардың біреулерінің көздерін құртып, кейбіреулерін айқышқа шегелетіп өлтіріп, тағы басқаларын мәжіліс ханаларында дүрелеп сабап, қаладан қалаға қудалайтын боласыңдар. Сол үшін де кінәсіз Әбілден бастап, өздерін киелі үй мен құрбандық үстелінің арасында өлтірген Барақияқтың ұрпағы Зәкәрияға дейін жер бетінде төгілген күллі әділдердің қандарының құны сендердің мойындарыңа жүктелетін болады. Сендерге шындығын айтамын. Мұның барлығы да осы ұрпақтың мойнына жүктеледі. Ей, Иерусалим қаласы, пайғамбарлардың көзін құртып, Құдай саған жіберген хабаршыларды тас лақтырып өлтіретін Иерусалим ай. Балапандарын қанатының астын алған құс сияқты, мен де сенің халқыңды қанша рет жинамақшы болдым. Бірақ сендер одан бас тарттыңдар. Сондықтан үйлерің қаңырап бос қалдырылады. Сендерге шындығын айтайын. Бұдан былай, жаратқанның атынан келе жатқан патша жарылқанған деп шақырған уақыттарыңа дейін, мені қайтып көрмейсіңдер.